Астана экономикалық форумы бүгінде қызу талқа ұласады. Кешке дейін пленарлық сессиялар жаһандық түйткілдерді қаузайтын пікірталастар ұйымдастырылады. Біздің тілшілерде кешеден бері әлемнің назарын елімізге аударған халықаралық шараның басы қасында жүр. Соңғы жаңалықтарды форумның баспасөз орталығынан бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Назерке Абдрахманқызынан сұрап білейік. Қайырлы таң, Назерке. Қазір бірер минуттардан соң форум басталады. Форумға дайындық қалай? Баспасөз орталығындағы журналистердің көңіл күйі жақсы болар. Рахмет, қайырлы таң. Я мақпал. Бүгін форумда жүздеген бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері жұмыс істеп жатыр. Пленарлық отырыс қазір бір сағаттан соң басталады, бірақ әлем назары ауған Астана Global Challenge саммитінің әрбір сәтін қалт жібермес үшін менің әріптестерім таң атпастан осында жиналған. Айта кетейік, кешеден бері форум жайында отандық ақпарат құралдарынан бөлек жүзден аса шетелдік журналистерден жарыса жазды. Мәселен, Еуропортер ақпараттық порталы қазақстандық саясаткерлердің әлемдік экономика төңірегіндегі пікіріне мән берген. Дубайлық басылым болса, Еуразия кеңістігін дамытуда Қазақстанның инфрақұрылымдық әлеуетін тілге тиек еткен. Яғни, еліміз транзиттік түсімдерді пайдалана отырып, жаңа экспорттық нарықтарды дамыта алады. Одан барлығымыз пайда көріп ұтамыз делінген. Ал Қытайдың Синьхуа агенттігі кеше форум аясында қол қойылған сауда экономикалық келісімдерге тоқталып өткен. Елбасының криптовалютаны қолдану тетіктерін қарастыру керек деген бастамасына америкалық Blockchain Technology News порталы шолу жасаған. Әзірбайжандық ақпарат құралдары болса, Астана халықаралық қаржы орталығына мән беріп өткен. Айта берсек, тізім осылай жалғасып кете береді, бірақ осыдан ақ форумның ауқымын аңғаруға болады. Назерке, тұшымды жауабыңызға рахмет. Ал бүгін форумда қандай тақырыптар талқыланады? Рахмет, сұрағыңызға мақпал. Бүгінде көптеген пленарлық сессиялар қызу талқылаулар өтеді. Мәселен, роботпен алмастырылған адамзат қаламдық сын тегеуріні мәселесі талқыланады. Яғни, технологиялар дамыған сайын жұмыс орындары азая түседі. Бүгін мамандар осы мәселені талқылайды. Сөз сөйлейтін спикерлердің қатарында белгілі журналист Майк Бутчер, американдық физик Митео Какусында тұлғалар бар. Сондай мансап пен бизнесте қалай табысқа жетуге болады тақырыбы да талқыланады. Бұл жөнінде журналист Сенек Собчак өз құпиясымен бөліседі. Бұдан бөлек 21-ші ғасырда табысты мегаполис қалай құруға болады, цифрлық мемлекетті басқарудың тәжірибесі сынды маңызды мәселелер көтеріледі. Мақпал, бұл тақырыптар бізге де өте қызық, сондықтан алдағы жаңалықтар топтамасында толыққанды мен және менің әріптестерім мағлұмат беретін болады. Сондықтан, құрметті көрермендер, басты ақпараттық арна қосулы болсын. Мақпал. Рахмет, Назерке. Астана экономикалық форумындағы соңғы ақпараттармен бөліскен әріптесім Назерке Абдрахманқызы.